Қазір еліміздегі табыстың жартысына жуығы әлеуметтік салаға жұмсалады. Мемлекеттік саясат әр азаматтың әлді болуын қамтамасыз етуге бағдарланған. Осы орайда елбасының бастамасымен әлеуметтік қамқорлық шаралары іске асып жатыр. Әсіресе көп балалы отбасыларға көп көңіл бөлінуде. Бұдан басқа да халықтың тұрмысын жақсартуға негізделген жобалар бар. Олардың орындалу барысымен осы аптада елбасы танысты. Нұрсұлтан Назарбаев еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаевты қабылдады. Әрі қарай тілшіміз жалғастырады. Атаулы әлеуметтік көмекке биыл 130 миллиард теңге қарастырылды. Қазірдің өзінде 185 мың мұқтаж жанұяға жәрдемақы төленді. Қаражат жыл сайын беріледі, алайда отбасының табысы әрбір 90 сайын нақтыланатын болады. Атаулы әлеуметтік көмекті қазір 5 айлық барлығын толығымен төледік. Қазіргі таңда сол мына миллионнан астам адам алатын болды. Ешқандай еш жерде қарызымыз жоқ. Қазір біз ана олардың табыстарын барлығын қарап отырмыз. Жиіліктермен біргеткенде сіздің берген тапсырмаңыз бар. Бұл атаулы әлеуметтік көмекті нағыз қажет, мұқтаж ететіндер алу керек деген. Атаулы көмек ең біздің негізгі алған шешіміз. Біз көп балалы болсын, аз балалы болсын, кедейге де байға да бірдей береміз деп отырмыз жоқ па? Қазір мемлекеттің табысының жартысы әлеуметтікке жұмсалады. Айта кетейін, бір ай бойы үкімет мүшелері Қазақстанның барлық аймақтарын аралап шықты. Жергілікті тұрғындармен кездесті, сол кездесулерде әлеуметтік қамқорлық іс-шараларының жай жапсарымен таныстырды. Біз сол бәрін айтып отырмыз, егер жұмысқа орналаспаса, ондай тым төлемей қоямыз. Үш айдан кейін, алты айдан кейін оған ұсынатын мынандайымыз, мамандығың жоқ болса, сені оқытамыз, мамандық санын алып береміз. Содан кейін мына жұмысына жұмыс істеу керек. Істемесең ертең мынаны біз тоқтатуымыз керек. Өйтпесе жаңағы жалқаулық, масылдық пайда болады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің айтуынша, азаматтарға жұмыс тауып беру негізгі мәселе. Мемлекеттік бағдарламалар аясында кәсіпкерлікті қолдаудың нәтижесінде жыл сайын 370 мың жұмыс орнын ашуға күш салынады. Алдағы 3 жылда кем дегенде 1 миллион жұмыс орны пайда болмақ. Көп балалы аз қамтылғандарға грант береміз. 500 мың теңге. Қайтарымсыз, кепілдіксіз. И одан кейін 550 мыңнан 6 миллионға дейін не береміз? Микрокредит береміз. 4%. Егер жобасы үлкен жоба болатын болса, онда 20 миллионға дейін береміз. Сөйтіп, оның кейін оның жаңа өзінің жұмысын ашуға көмектесеміз. Әсіресе өткен сайтқа үйінде отырғандар, әйелдер қолынан жұмыс келеді, бірақ ана жарым-жарым балдары бар. Олар біреуі мысалы тамақ істей алады, жақсы біреуі киім тіге алады. Соларға біз әлеуметтік жұмыс орындарын ашуға көмектесеміз. Айлығын алмай жүргендердің санын азайту туралы бұған дейін елбасы тапсырған болатын. Қазіргі кезде 2,5 миллиард теңге берешектің 900 миллионы өтелді. Құзырлы мекемелер жағдайды бақылауда ұстап отыр, жұмыс жалғаса береді. Сонымен қатар ең төменгі жалақыны өсіру бастамасы 200 мыңнан астам жұмыс беруші тарапынан қолдау тапты. Бердібек Сапарбаев айтқан бір мәселе мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қатысты. Бұлардың үлкен нысандарды қойып отырған сұрақтары, олар өздеріне қажетті, мысалы арбаны емесе құлаққа салатынды ала алмайды. Ана тендер өткізеді, тендерді бір фирма ма компания жеңіп алады, ол қалай оны сол әкіп біледі. Біз енді қазір олай жасамаймыз. Біз мынау портал социальный услуг, сөйтіп соған шақырамыз да ана жарым жаққа қандай керек, ол сондайын алып сондай заказ беру керек. Сол кезде ертең оның ешқандай бізге ренішсі болмайды. Мына менің арбамның размері келмейді, мысалы құлағымда дұрыс естімейді, басқа деген сияқты. Сонымен қатар қабылдау кезінде зейнетақы, сақтандыру, қандастарымызды елге әкелу, халқы көп оңтүстіктен тұрғындарды солтүстікке көшіру секілді бірқатар мәселелер талқыланды. Бұдан бөлек тұрғын үймен қамтамасыз ету жайы сөз болды. Үш жылдың ішінде үкімет 58 мың пәтер салу керек. Сол 58 мыңның 40 мыңы жалдамалы пәтер, оған 350 миллиард ақша бөлінген. 18 мыңы займмен салынады, Жилстрой банктің пәтерлері. Сонда біз жылына тек қана бюджеттен 12 мың пәтер беріп тұрған боламыз. И содан кейін спонсорлар арқылы. Көп тәжірибе жинадым, ең қажет жұмысқа мен сені қойдым. Үш облыста істеген тәжірибең бар. Өзімнің қай жерде болса да жақсы істедім. Үш жылға алып келген себебі мына жер ақсап тұр. Үлкен адам керек болды. Мен барлық жағынан қолдап отырамын. Осы мәселені аяғына дейін жеткізіп, елге жақсылық жасап баяндайтын болайын. Менің барлық шешімім бар бұл жөнінде. Қосымша істеген шешім керегі жоқ. Бағдарлама жасадық, қаражат бөлінген. Енді әкімдерменен бірге отырып істету керек осыны.
осыны халық осының жағдайын өзіне білсін. Қазір мемлекет табысының жартысы әлеуметтік салаға жұмсалады. Барлық жұмысты жүйелендіру керек деді елбасы. Азаматтар жұмыспен қамтылады, жұмыс істей алмайтындарға көмек көрсетіледі. Дархан Абдуахит, 7 күн.